Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың шақыруымен ертең Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин Қазақстанға мемлекеттік сапарымен келеді. Осы сапар қарсаңында Қасым Жомарт Тоқаев Қытайдың әйгілі Синхуа ақпарат агенттігіне сұхбат беріп, екі ел арасындағы серіктестіктің бес бағытын атады. Соның бірі инвестициялық саладағы ынтымақты тереңдету. Осы бағытта ауыл шаруашылығы, энергетика, машина жасау сынды салаларға ерекше назар аударған жөн екендігін айтты. Қазір Қытай Қазақстанның ең ірі шетелдік инвесторларының алғашқы төрттігіне кіреді. Былтыр шамамен 2 миллиард доллар тікелей инвестиция келген. Сонымен қатар елдер арасындағы тауар айналымын арттыру мақсатында заманауи құралдарды, оның ішінде электронды коммерция мен электронды сауда алаңдарын пайдалану керектігін тілге тиек етті. Бұдан бөлек Қытай тарабының бір белдеу, бір жол мега жобасын тұтастай қолдайтынын айтты. Біз алдымызға Қытаймен арадағы көп қырлы қарым-қатынасты ары қарай тереңдетуді жоспарлап отырмыз. Оған қажетті алғышарттар мен жағдайдың бәрін жасап жатырмыз. Өзара ықпалдастықтың қазіргі жоғары қарқынын ескерсек, арадағы сауда айналымын 100 миллиард долларға жеткізу орындалатын меже. Қасым Жомарт Тоқаев Шанхай ынтымақтастық ұйымының халықаралық аренадағы рөліне де тоқталған. Ұйымның жалпы жаһандық үдерістерден шет қалмау керектігін айтты. Президенттің атап өтуінше экология, табиғи аумақтарды қорғау, экотуризм, климаттың өзгеруіне қарсы күрес саласындағы халықаралық құжаттар әзірленіп, қабылдау жоспарланып отыр. Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымының әділетті әлеммен келісім үшін әлемдік бірлік туралы бастамасын бірлесіп әзірлеуді ұсынды. Мен бұл бастаманың лайықты бағаланып, барлық мүше мемлекеттердің қолдауына ие болғанына ризамын. Астанада өтетін саммитке қатысушылар халықаралық қауымдастықты адал және ашық жаһандық диалогты бастауға, қауіпсіздіктің жаңа парадигмасын қабылдауға, әділ экономикалық орта құруға және ғаламшардың тазалығын қорғауға қажетті күш-жігерді жұмсауға шақырады.